Өйткені әйелдер не үшін сұрай алмайды, шындығында негізі сұрағысы келмейді. Мысалы, мен күйеуімнен ақша сұрасам, как будто бы осыға жалынып, бейшара болып, сүмірейіп тұратын сияқты. Біріншісі, екіншісі, еще қазір жоқ деп айтса, ақша жоқ, мен саған бермеймін десем, ол менің қатты эгома тиеді, менің нәпсіме тиеді. Сұрағанша осыдан, лучше кимей ақ қойдым сол киімді, или осыдан сұрағанша өзім тауып аламын мен деп, міне көбінесе әйелдерде осындай нәрсе болады. Мен де соны айтамын. Негізі бірақ мен айтқым келіп отқаны ше, негізі әйелдердің ақша сұрағаны ұнай ма сіздерге, еркектерге? Әрине, әйелдердің ақша сұрағанда еркектерге ұнайды. Қараңыз, еркектер егер де әйел ақша сұрамаса, мен қалай сезінеді, соны айтайын. Иә? Енді айолым айтып жатыр ғой, осындай деп керемет жауаптар беріп жатыр. Енді мен былай айтайын. Мысалы үшін жаңағы айолым айтып жатыр ғой. Әйел сұраса, еркек өзін жауап қояды да, отказ берген кезде өзің төмен сезініп қаласың деп. Ал самом деле негізі еркектер ақша сұрағанды, әйелдің ақша сұрағанын ұнатады. Неге? Өйткені еркек өзін керек сезінеді, еркек өзін еркек сезінеді, когда ол әйел одан сұраса. Енді, сен, конечно, маған ақша керек десе, конечно, ол да өзін жауап қалады. Ал кішкене төмен түсіп, сиқырланып, бүйтіп, айым күн жаным деп, бүйтіп албаса, еркек, наоборот, осындай кезде ақша сұрағанын қалайды әйелдің. Әйел негізі ақша сұраған кезде бір сәт төмен түсетсен, біреуден ақша сұрайтын кезде жоғары тұрып сұрамайсың ғой. Мысалы үшін ақша қарызға сұрап жатсың да біреуден, ақша бере демейсің ғой. Бере тұрасың ба, енді осындай болып тұреді деген сияқты айтасың. Тура сол сияқты ақша сұраған кезде әйел кішкене бір сәт төмен өзінің орнына түседі. И сол жерде тұрып ақша сұрағысы келмейді просто әйел. Сол үшін де өзі ақша тауып проблемасын өзі шешуге ұмтылады. Менің ойым солай. Күшті.